теңге бағамының құбылуы әлемдегі мұнай бағасына әсер етіп отыр. Дегенмен қаржы нарығындағы теңгенің ақш долларына қатысты тепе-теңдігін қалыпқа келтіруге нақты қадамдар жасалды. Ұлттық банк төрағасы бүгін осылай деп мәлімдеді. Баспасөз мәслихатында Данияр Ақышев төл ақшамыздың ахуалын жақсартуға бағытталған жұмыстарды атап өтті. Биыл 5 қарашадан бастап алтын валюта резервтерін сақтау үшін банк өзінің қаржы нарығына қатысуын қысқартқан. Ал бағаның тұрақтылығын сақтау үшін қарашада 3 миллион ақш доллары сатып алынған. Дегенмен желтоқсанда теңге 13%-ға әлсіреді. Әсіресе де ұлттық банк ақша және валюта нарығындағы жағдайды мұқият талдап жатыр дейді мамандар. Егер мұнай бағасы бір баррель үшін 30 доллар деңгейінен төмендейтін болса, ал ақш долларына қатысты Ресей рублі бағамы ағымдағы деңгейге 10%-дан астам әлсірейтін болса, теңгенің бағамын жаңа мәндерде теңестіру ықтимал болады.